Бейнеу Бозой Шымкент магистралы газ құбыры құрылысының бірінші кезең аяқталды. Осының негізінде бүгін Қызылордада автоматтандырылған газ тарату станциясы іске қосылды. Станция арқылы облыс орталығы көгілдір отынмен толықтай қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ алдағы уақытта 21 елді мекен газдандырылады. Ақшабұлақ кенішінен берілетін газ Қызылорда қаласының қажеттілігін толықтай өтей алмайды. Әсіресе қыс мезгілінде түрлі қиындықтар туындайтын. Мәселен, былтыр тұрғын үй секторын бірінші кезекте көгілдір отынмен қамтамасыз ету үшін кейбір кәсіпорындар мен бизнес субъектілері газдан ажыратылды. Және облыс орталығын жылумен қамтамасыз етіп отырған Қызылорда жылу электр орталығы және оңтүстік жылу орталығының мүмкіндігі де шектелді. Биыл бұл жағдай енді қайталанбайды. Өйткені бүгін ғана іске қосылған автоматтандырылған газ тарату станциясының мүмкіндігі кең. Бұл инвестициялық жоба облыс әкімдігі мен Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы арасындағы келісім негізінде жүзеге асырылды. Станцияға газ Бейнеу, Бозой, Шымкент магистралі арқылы жеткізіледі. Автоматтандырылған станцияның Қызылорда қаласына газ тарту жүйелеріне дейінгі газ құбырының желілік бөлігі 26,9 шақырымды құрайды. Ал станцияның өткізгіш қабілеті сағатына 160 текше метр. Яғни енді қала шетіндегі Тасбөгет, Қызылжарма, Қараөзек, Талсуат, Талдарал, Белкөл секілді елді мекендер мен коммуналдық тұрмыстық кәсіпорындар газдандырылады. Жалпы ұзындығы 1475 шақырымды құрайтын желінің 846 шақырымы Қызылорда арқылы өтеді. Бұл сыр өңір үшін үлкен мүмкіндік. Облысымыз өзіне қажетті электр қуатының тек 40% ғана шығарады, 60% біз сырттан аламыз. Сондықтан өзіміздің осы газ келуінің арқасында энергия қондырғыларымызды салып, жаңа энергетика станцияларымызды салып, өзімізге қажетті электр қуатын осы жерде алатын боламыз. Бүгін облыс әкімдігі мен Қазтрансгаз аймағы арасында тағы бір меморандумға қол қойылды. Ол арқылы Арал, Байқоңыр қалалары мен Әйтеке би, Жақсықылыш, Сексеуіл елді мекендерінің жұртшылығы көгілдір отынның игілігін көреді. Бұл орайда тұрғындарға әлеуметтік көмек те қарастырылған. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.